Бәріне сәлем, достар! Сендермен бүгін мен, Нұрка. Қалайсыңдар, достар? Бүгін мен, короче, ютуберлер мені 500 подписчикпен құттықтауын көрсететін боламын. Ал сіздер құртпай арнаға тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Тезірек 600 подқа жеткізейік. Достар, мына жақта менің Дервин деген досым, мына жақта «Че там, Дервин» деп, «Че там, Дервин» деп жаздым. Ол маған бүйтіп жазды. Короче, «Не көріп тұрсың?» дедім. «Құтты болсын» дедім. «Құтты болсын» дедім. «Не көріп тұрсың?» дедім. «Құтты болсын» деді. «Рахмет» дедім. Содан кейін енді екінші ютубер құттықтағанын көрсететін боламын. Достар, мына жақта мен жаздым Данчикке: «Че там, Данчик, не көріп тұрсың?» дедім. Сосын «Ема, родной, құтты болсын» деді. Жартысын дей ма, бір мен жаздым «Че там, Диас?» деп жаздым Диасқа. Алло, что там? Нурка, қалай жағдай? Короче, Нурка, мен видео түсіргелі жатырмын. Мен дейтін, короче, ютубер. Короче. Молодец, красавчик, 400 подписчикке жетіпсің ғой, иә? Ойбай, 500 ба? Иә, 500 подписчикке жетіпсің ғой, құтты болсын. Молодец. Ал мен әлі 300 жүрмін. Достар, короче, Диас осылай жазды. Енді біз Аниконға жазамыз. Аниконға жазамыз. Бұнға Аникон жаздым мен. «Че там, Аникон?» дедім. Мына жақта «Аникон, не көріп тұрсың?» дедім. «Құтты болсын» деді. «Рахмет» дедім. Ал енді басқа ютуберлер құттықтаған. Мына жаққа Аликош, Аликошты, Аликош көріп тұр. Аликош деп, Аликош жүр. Короче, мына жақта «Че там, Аликош, не көріп тұрсың?» дедім. Бес подписчиктің несін, скриншотын жібердім. Ол «2300 лайк» деді. Сосын «Құтты болсын, е, 500 подписчик дейсің ғой» деді. «Рахмет» дедім. Короче, мына жаққа «Че там, Аян, не көріп тұрсың?» дедім. Аян ғой. Короче, достар, бұлардың мындай не каналдарын описаниеге жасап кететін боламын, сіздер оған тіркеліп кетіңіздер. «Че там, Аян, не көріп тұрсың?» дедім. «Еба, құтты болсын» деді. «Рахмет» дедім. Осыдан кейін бітті. Басқа ютуберлер сұрағанын көреміз. Достар, мына жақта енді, так, енді мына жерде шортс бар, сода көреміз. Енді Телеграмда бітті. Достар, короче, мына жақта Аймар 9081 деген біреу жазыпты. Менің досым ол, Сабыр. Мына жақта оған жазыпты, рахмет оған. Нұрасыл 2009 деген жазыпты, рахмет саған да. Ердәулет, Ердәулет жазыпты «Құтты болсын» деп, рахмет. Х Кипино деген жазыпты, мен Ибрагим деген досым, оған рахмет, құтты болсын, досым. Жасик жазыпты, Жасик менің досым. Қанша, 700 подписчигі бар онан. Так, соларға рахмет, барлығына рахмет, мені қолдап қайтқандарына рахмет бәріне. Осымен видео, хейо, короче, достар, осымен видео аяқталды. Сіздермен болған мен, Нұрка. Қош, сау болыңыздар. Тезірек алты, осы балдардың каналдары описаниеде болады. Тағы да қош, сау болыңыздар.